Диванның қолбасшылық, ұйымдастырушылықпен қабілеті ұлт-азаттық көтерілісі барысында айқын көрінді. Бұл өзінің ақыл парасатын табандылықпен, қайсарлықпен көтерілісті баса білді. Елін, жерін қорғайтын президент тәрбиелеу туған жеріне асық қан қалғанша қорғаған Амангелді батырымыздың ерлігі өнеге қылып, кеңінен насихаттау және баршамыздың иманның өмірі мен қызметінің қысқаша хроникасы. Амангелді 1873 жылы 3 апрельде Торғай уезі Айдауыл болысының номер 3 ауылында туған. 1881-84 жылдары Амангелді ауыл молдасынан оқып сауат ашты. 1887 жылдан бастап Амангелді байларға батырақ болып жалданды. 1908 жылы қазақтардың үкімет қарауыл командасы солдаттарымен қарулы соқтығыстан басқарып, Амангелді бұл үшін түрмеге қамалды. 1909 жылы Атбасарда Амангелді Әділбек Майготовпен қатысты. 1916 жылдың бірінші жартысында Амангелді саяси көзқарасы үшін Байқоңырдың жер қазу жұмысына жер аударылған. 1905-7 жылдар аралығындағы революцияға қатысқан Деевпен танысып, кездесіп жүреді. Июль айының ортасында Амангелді Иманов Торғай уезінде көтерілісшілердің алғашқы отрядын ұйымдастырды. Июль айының соңында Амангелді Иманов Досаның қопасында Торғай болысы көтерілісшілер отряды басшыларының жиынын өткізді. Август айының басында Торғай уезінің Сұрша тоғайына жиналған көтерілісшілер Амангелді Имановты өздерінің бас қолбасшы Сардар етіп сайлады. Ер болып майданда ұлды бөлген. Қазасы батырымның жырты ереткен, ол кезде Жамбылдың да жасын төккен. Бұл күнде ер еңбегін қошеметтеп, шертімен жеңі шырын меңдеп көкпен. Өлген жоқ Амангелді әлі тірі, әнеге ілі өтір ақ семсері. Орнатып ол көксеген арманды ойын, менде шат рахаттанған қарттың бірі. Батыр бол балаларым бәрін дағы, тап берген дұшпан еттің сынсын сағы. Семсерің Амангелді тоттаспасын, ел қорға ұлын күнің туса шағы. Қырыққа жасы келгенде, қырау құстай қыланып, қанаты батыр қақты. 4 ноябрьде Торғайды қоршауға алған көтерілісшілер отряды басшыларының кеңесінде қалаға шабуыл жасау жөніндегі Амангелді Имановтың ұсынысы қабылданды. 6 ноябрьде Амангелді Имановтың басшылығымен көтерілісшілер шабуылға шықты. Олар қаланың бір бөлігін басып алды. Бірақ артиллерия мен пулеметтен атқылаудан кейін кері шегінді. Ноябрь айының соңында көтерілісшілердің көпшілік бөлігі Торғайдан 120-150 шақырым жердегі Батпаққара селосына бекінді. Жауға тиген ел, күміс бада қылышы, көкте түле суырса, жауы жерге кіргеннен. Арам қара жүректі, пасық обын ниетті, дұшпан тисе еліне, жерге тығып жан шыған Амангелді батырым. Бағына түскені қанды, қолына қызыл ту алып, ағалмасын суырып, қайратын сүйіп шығарды. Қан құстырған өмірдің әміріне көнделді, ерекскен жанына аянбай қалып сезілді. Амангелді батырдың темірдей болып сенгені, қастатқан жауырмен деді. Амангелді батырым жүрегінде қалып, сақталған сансызшыл тарихтан қалып. Қай-қайдағы бос қиялды ойламаңдар. Қызыл деді қызылдар да ашу қатты, заманасын естігенде шашу батты. Зар заманның ақындары күйінгендей, қазақ кетсе зарлайды ғой татты. Егеп туған перзенттің бірі еді. Нұсқауылдың ешбіріне берілмеді. Азаттықтың аспанын қалаған соң кес-кестеген жандардан жеңілмеді. Амангелді шыдамады бұл қорлыққа. Қаншама қиын таңда атырдықта патшаның жарлығына қарсы шығып, өр намысы жетеледі батырлыққа. Торғайдың өзенінен өрге шықты, қайсарлығын көрсетіп болды мықты. Әр жерінен кедергіні көбейтіп, көздегенін қылт етіп қиып жықты. Имановтан қалған еді екі ұрпақ, ол үшін әрқайсысы сөнбес шырақ. Рамазан мен Шәріп екен есімдері Алматыда қалыпты Төгінгі ұрпаққа
патриоттық, отаншылдық тәрбие берудің өшпес өнегесі. Батыр өмірінің үлгілі өнегесі соңғы ұрпақ санасында да берік қалыптасып, жалғаса бермек. Осымен онлайн әдеби кешіміз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыз.